Ё-моё, түннің бір ортасында, бір орнасында ма, ортасында ма, ортасында ма оянып ғой, короче. Әңгімені жібереді екен ғой. Мына үйде не, мына не үшін жауып қойған екен? Ей, шығар бері. Шығар. Шығар. Сіздермен амандасып кетейін. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Жазли KZ. Достар, кешіріңіздер, Стив, скинім Стив болып тұрғанына сол, өйткені, короче, Майнкрафт қуып дегендей, что-то қуып, скин, ал скинім жасалмай жатыр сол, короче. Біле, сондай болсаң, бүйтіп анандай жазылып тұр бір нәрсе. Ең соңында интернет деп жазылып тұр. Білетін адам болса, комментарияға жазып кетсеңіздер, қалай істейді соны. Жақсы болар еді сол. Сол жақсы болар еді. Короче, түсініксіз жағдай, достар, прикинь, мен мынаның есік алдыма мынамен жауып тастаған, достар, прикинь. Ай! Ай, так, маш. Тамақ бар ма екен? А, иә, айтпақшы, ет бар. Міне, қазір. Қазір. Үшеу, екеу, екеу керек маған. Мына жаққа. Ой, қой не болып кетті? Қойып жіберейік мына жаққа дейін. И қуырдақ па, бір нәрсе, короче. Курица дейді, бірақ орысша ма? Орысша курица дейді. Короче, қуырдақ деп айта берейік. Жеп алайын енді қуырдағымды. Қазір мен жеп алғаннан кейін кездесетін боламыз. Ах, жеп алдым, тәтті болды. Тәтті екен, короче. Так, қалай шығатынымызды ойлану керек. Екінші этаждан шығып кетпеймін. Ой, екінші этаж далада тұратын. Ал мына жақты так қалай сындырсам болады? О, не деген ақыл мына деп едім. Онда терезем жоқ болады ғой мен. Тереземнің өзі қымбат тұрады ғой мынау дейтін. Тереземнің өзі деген қымбат деп едім. Анау жақта лестница тұр екінші этажға. Гүлдер әдемі орналасқан. Ана жақта шығам. Ема, бассейнге қалай шомыламын, кнопка жарым. Бірақ мен ваннаға шомылып ала аламын. Шомылып алғаннан кейін кездесетін боламыз. Енді қарамайтын шығарсыз. Так, уф, әдемі шомылып алдым, достар. Әдемі шомылдым ғой. Қалайсың? Мына сынғым келмей тұр. Так. Ал мына жақта сулар бар, айтпақшы, шөлдеп кеттім ше. Так, суымды ішіп алғаннан кейін кездесетін боламыз енді. Біртүрлі болады ғой енді. Уах, көп күшті болып. Не істеп алдым енді, бізге керегі сындырмау керек мынаны. Ой, жаттығамын онда. Мықты болу үшін жаттығайық мынаны ұрып, е. Жақсы. Ема, жаман ауырып жатыр. Ай, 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 достар, ах, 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 ема. Қазір бір теуім мынаны. Ай, ай, так, ема. На саған. Ай, на, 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 ай, ема, жаман ауырып жатыр ше. Ой, бір күннің бір ортасында ояндым еще дейтін. На, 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 на. Айбы. Ема, бәйген, достар. Шөлдеп кеттім. Мына стаканды салып қояйыншы. Айтпақшы, ана қуырдақты жемей ақ қойдым. Ше, просто ше, солай болсын. Алған. Уф, ема, печенье жеп. Біреуін ақ жеп алғаннан кейін кездесеміз. Так, кездесеміз ғой жеп алғаннан кейін. Уах, печеньемнің де жартысын ақ жедім, өйткені қалып қалды міне печеньем. Енді ұрайық. Саған. Маған. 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 Қолым. Қолым. Саған, саған. Саған, мой. Төбеден не шығып кетті? Менің мен бітіп жатыр ғой. Қазір, қазір. Ойбай, не шығып кетті мынау? Вообще-то не болып кетті? Он заряд қайтадан алынып жатыр деді ма? Өйткені мен енді не істемей тұрдым ғой. Енді зарядым көтеріліп алсын енді. Енді заряд менде. Бірақ ұра беремін дейді. На саған. Саған. Қазір мен стопқа қоя тұрайын. Е, мен дейді кәдімгідей качок болып алдым. Енді давай мына. Ема. Ай, иығым. Жарайды, бер. Күн болған ғой. Нема. Мына жақта ашып қояйық. Саған. Достар. Ай, достар. Ай. Ё-моё, так, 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 стопқа қоя тұрайын. Ё-моё, уф, даланы енді көргендей болдым ғой. Мына бөлмені біреуге, короче, көрмей. Ема, магазиннен не алып. Бірақ үйде тамақ бар. Мүлдем тамақ жеген жоқпын ғой, достар. Уф, уф, достар. Мынау. Ема, достар, прикинь, бассейнге шомылып алайыншы, шомылғым келіп тұр. Бірақ енді мен, оказывается, качок болып кеттім кәдімгідей. О, соған да полетит. Соған. Ішке кетесің ғой осылай. Ах, жібере саласың. Ема. Ох, ах, айтпақшы, өзіме мен екі бөлме алып алғанмын. Ол бір екінші этажда да тағы бір бөлмем бар, достар. Қараңыздар, мына бөлмем тоже мынау әдемі бөлме, үлкенірек. Балконы бар, өзінің үлкен балконы бар. Осы менің екінші бөлмем, әдемісі, үлкені мынау еще. Мына жақта сундуктарымда алмаздар, қылыштар бар, достар, прикинь. Ендеше қарасайшы, қарасайшы, қарасайшы. Мына жақта микрофонмен. Енді, достар, короче, менің каналымды ал, достар, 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 мен ұстап қоя тұрайын. Достар, менің каналымда, достар, менің каналымды менің подписчиктерім, давайте мен жаңа жылға енді 2012-ге, 2022-ге бір-ақ күн қалды деген ойдамын. Сондықтан, достар, мен туған, хотя бы менің туған күніме дейін 12 подписчик жинап кетейікші, достар. Өйткені менің подписчиктерім 12 подписчик жинап кетейік. Сол кезде мен сіздерге қатты қуанып кетер едім, достар. Короче, қатты қуанар едім. Енді не дейміз енді? Иә, сол, короче, менің туған күніме дейін 12 подписчик жинап тастасаңыздар, күшті болар еді, достар, иә. Сондықтан жинап кетейікші, достар, жинап кетейік, иә. Жинап кетейік, иә. Ал мен, ё-моё, короче, қарным ашып кетті. Так. Той, мыналар ашып кеткен жоқ шығар. Еще мыналар мықты, мықты, достар, мынау білесіздер ма? Ашып кетті. О, тойып алдым. Бірақ әлі качокпын ғой, ема. Қарасаңыздаршы, достар. Қарасаңыздаршы. Е, не болды? Мәссаған. И мәссаған. Осы құралдармен далаға бір нәрсе жасап қоя салайық, иә. Ема, қалай көтеріп келе жатырмын еще мен, қарасаңшы. Хуп, ема, хоп. Далаға мынандай нәрсе жасап кете салайық. Иә, достар, мынандай нәрсе жасап кете салайық. Осындай жасап кете салайық, достар, иә. Осындай заттар жасап кете салайық, ал мен ұстаққа қоя тұрайын. Досым, видео ұнап жатса, лайк басып, комментарий жазып кет. Иә, сол кезде мен қуанып қалар едім, досым. Содан кейін мен видеоларды тез-тез шығаруға шабыт аламын дегендей. Достар, досым, видео ұнап жатса, видеоны бос қарап отырмай, маған тіркеліп, лайк басып кетейік, достар. Иә, досым, осыны істеп жатсаң, сен жігітсің дегенде, жігітсің, короче. Иә, мықты бол, ата-анаң аман болсын, зор бақыт тілеймін саған. Ал видеоны сен көре бер. Ё-моё, ұйқым келіп кетті ғой. Уф, ұйықтап алу керек еді. Нақты ұйықтасаңшы, ұйықтап алу керек. А жоқ, ұйықтамаймын қайта, контр. Қайта Майнкрафттан жібермеймін ба? Досым, Майнкрафт ойын ойнап кет, өте күшті ойын. Мен жаңа ғана түсіріп жатқанымдай Майнкрафт ойнап тұрмын. Міне, Майнкрафт осылай. Досым, Майнкрафт ойнап кет, өте күшті ойын. Контр Майнкрафтты жіберемін. Достар, сіздермен бірге болған мен Дезли KZ. Видеоны ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, енді ана жақта айтып кеттім. Солай, сол жақта сол сөздерімді шынымен де істеп кетсеңіз, мен шынымен де қуанып қалар едім, достар. Сіздермен бірге болған Дезли KZ. Сау болыңыздар.